Баршаларыңызға сәлем. Бүгін сіздермен тефтели жасайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға сұйық майымызды құйып, үстіне туралған пиязымызды қосамыз. Пиязымыз қуырылып болғаннан кейін, оның үстіне сәбізімізді қосамыз. 1-2 минут қуырылғаннан кейін үстіне картошкамызды саламыз. Мен тефтелиіміз әдемі көріну үшін осылай турадым. Енді үстіне томатымызды саламыз. Жақсылап араластырып, кішкене уақыт қуырамыз. Міне қуырылды, енді суымызды құямыз. Өзімізге қажет мөлшерде су құйып аламыз. Енді пиязымызды ұсақтап турап аламыз. Туралған пиязымызды ыдысымызға саламыз. Оның үстіне тартылған етімізді қосамыз. Енді жақсылап жуылған күрішімізді қосамыз. Дәміне қарай бұрышымызды, енді тұзымызды қосамыз. Сөйтіп жақсылап араластырамыз. Міне жақсылап араластырылды. Енді барлығын дөңгелек пішінге келтіреміз. Мына қайнап тұрған сорпамызға дайын болған еттерімізді саламыз. Енді етімізді салып болғаннан кейін сорпамызды 35-40 минутқа қойып пісіріп аламыз. Міне тефтелиіміз дайын болды. Дәмі өте керемет, тамаша шықты. Міндетті түрде сіздер де жасап ішіп көріңіздер. Ас болсын, менің каналыма тіркеліп,
лайк басып комментарий жазып кетіңіздер.